Армысыз қымбатты көрермен, эфирде депутат сағаты бағдарламасы. Студияда мен Жанар Чапаева және бағдарламамыздың бүгінгі қонағы қалалық мәслихат депутаты Сақтағанов Абай Дидарұлы. Қош келдіңіз. Абай Дидарұлы қалалық мәслихат жанындағы аграрлық мәселелер, экология және жер қатынастары бойынша тұрақты комиссияның мүшесі болып табылады. Сондықтан осы сала бойынша сауалдарыңыз туындай қалса, 222-333 біздің байланыс телефонымыз, бағдарлама тікелей эфирде өтіп жатқанын естеріңізге саламыз. Олай болса, сұхбатымызды бастайық. Қош келдіңіз тағы да. Шақыртуымызды қабыл алып, бағдарламамызға қонақ болып келгеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Алдымен өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Жалпы осы депутаттыққа келгендегі мақсатыңыз қандай болды? Бұрын соңды қоғамдық жұмыстармен байланысыңыз болды ма? Сәлематсыз. Мен Сақтағанов Абай Дидарұлы, қалалық мәслихат депутаты және Нұр Отан партиясы қалалық фракциясының жетекшісі болып табыламын. Бүгінгі күнде өзімнің қызмет орным қазіргі СМПСе Ақтөбе мұнайгаз акционерлік қоғамында директор департаментінің орынбасары болып қызмет жасаймын. Әрине, қойып отырған сұрағыңыз орынды. Бұл депутаттыққа келерден бұрын осы 5 жылда мен Ақтөбе қалалық қоғамдық кеңесінде жұмыс жасаған болғанда әрине өз еркімізбен. Сондықтан соңғы жылдары оның қалалық қоғамдық кеңестің төрағасы болдым. Сондықтан мына қоғамға, яғни өзіміздің халқымызға, қала тұрғындарына деген көмектесу шама келсе қолдан сондай ойлар өзіміздің ойда басынан бастап, осындай бір саяси мағынамен келіп, жұмысты бастап кеткен жайымыз бар. Енді депутат болғандағы алғашқы мақсатымыз, әрине қоғамдық кеңестің де орны үлкен біздің қоғамда. Дегенмен депутаттықта енді осы праймериз арқылы келдік, өзім Нұр Отанда мүше болғандықтан. Енді ойлаймын, депутаттықта мүмкін оғанда қарағанда үлкенірек бір пайдамыз ема деген мағына болар келген бағытымыз деп ойлаймын. Рахмет. Енді жаңа атап өттім ғой, қалалық мәслихат жанындағы аграрлық мәселелер, экология және жер қатынастары бойынша тұрақты комиссия жұмыс жасайды. Сол комиссияның мүшесі болып табыласыз. Жалпы осы комиссияның жұмысы туралы қысқаша баяндап кетсеңіз, жыл басынан бері қандай жұмыстар атқарылды? Енді қазір бүгінгі күні осы жоғарыда айтылған комиссияның құрамында 7 біздің депутат бар. Тек қана ол жерде мына Нұр Отан партиясының депутаты емес, ауылдыкі де бар, жермен байланысты болғасын жерде. Және осы өткен уақыттың ішінде біздер 12 рет ұсыным жасаған болатынымыз. Осы жоғарыдағы комиссияның сұрақтарына байланысты, оның 8-і Ақтөбе қаласының ауыл шаруашылық бөліміне болатын болса, қалған 4-і кәсіпкерлік жамадағы. Сол бағыттағыға ұсыныстар енгізілген болатын. Және бұл комиссияның жұмысы енді әрине жоғарыда атап өтілген барыстарда, сұрақтарда туындаған сұрақтардың қалай шешілуін және де қандай мәселе сұрақтарды күн тәртібіне енгізу мәселелеріне де қатысып, көптеген енді әрине сұрақтарды да қоямыз. Бірақ ол осы орайда айтқым келіп кеткені, мына қазіргі әрине біздің қала тұрғындарына да жалпы қоғамға да белгілі күнделікті мына әлеуметтік азық-түліктің қымбаттасып отырғанында әрине бәрімізді жақсы білеміз. Сондықтан күні ертең қатысуларыңызға болады. Дина гипермаркетінде біздің көшпелі комиссиямыз жұмыс жүргізеді. Осы бағытта осы қандай азық-түлік бағасын қандай мағынада, қандай жолмен ұстап қалуға болады, соның тетіктерін шешу үшін қайда шығамыз, енді оның бәрін қазір сол кездескен уақытта талқылап жауапты тұлғалармен де сөйлесеміз, сұхбаттасамыз ғой деп ойлаймын. Енді әрине жер мәселесіне келетін болсақ, біріншіден мына праймериздің уақыты болсын, одан қала берді қала әкімімен кездесу уақытында, енді әрине өздеріңіз білесіздер, қазір қала төңірегіндегі бүткіл тұрғын аумақ, аймақ, жылой массив дейміз ғой, оның бәрі қазір қалаға қаратылғандықтан әптегеннен бір сұрақтар көтерілді. Өйткені жайылым мәселесі, сол ауылдардағы тұратын халықтың мал бағу мәселесі, оларға жайылыс жердің жоқтығы, сондықтан сол осы мәселені көтере отырып осы комиссияға дейін де бұрын қоғамдық кеңесте жүріп осы сұрақты қолға алған болатынбыз. Енді кешегіде осы жағдайды шешу үшін
9015 гектар жерді қазір қала аумағындағы орналасқан тұрғын айлақтардың соны екі аудандық әкімшілікке Алматы мен, яғни Алматы мен Астана ауданына бөліп беріп, оны резервке қойып отыр. Оны ертең күні басқа да шаруашылық болсын, басқа да бір бағытта ол жер берілмейді ешкімге. Ол сол тұрғылықты сол жерде тұратын халықтың жайылым есебінде резервке қойып, сондай-сондай нәтижелі жұмыстары да жүріп жатыр. Ойлаймыз. Жаңа атап өттіңіз ғой, Нұр Отан партиясы қалалық филиалының депутаттық фракциясының жетекшісімін деп. Осы құрамында қанша депутат бар? Енді біздер партиялық списокпен тізіммен келген уақытта 25 адам қалаға келгенбіз. Қазіргі күні 30 депутат болатын болса, қалалық мәслихатта оның үшеуі Ақжол, екеуі Ауыл, қалған 25-і Нұр Отан партиясынан. Енді қазіргі күнде тізім бойынша 25 адам келдік, оның 25-тің біреуі мәслихат хатшысы болғандықтан ол фракцияға кірмейді. Сондықтан 24, енді оның қазір бір депутатымыз осы күні өзінің жұмыс бабына байланысты, өзінің тұрып отырған қонысын аударуына байланысты, қазір бір орнымызға енді бос, оны біз партиялық резервтен қарап жатырған жайымыз бар. Қазіргі күні 23 депутат жүріп отыр. Енді 23 депутат осы қазір осы біздің партияның жанынан 9 қоғамдық кеңес құрылды тағы. Ол әртүрлі саланы қамтиды. Сондықтан енді осы бағытта 25-тің бәрі сол 9 комиссияда бар. Осы депутаттық фракцияның негізгі қызметі қандай? Енді бұл депутаттың негізгі жалпы міндеті мемлекеттік мүдделерімен партия жарғысына сәйкес байланса, және мына сайлау алды бағдарламамыз бар өзіміздің алдынан бекіткен. Сондықтан қазіргі бірінші мәселе мына өзімізге қойылған депутаттық тапсырмалардан біріншісі деп айтуға болады. Бізге қойылған партияның тізімімен келгесін жерде, сол партия арқылы қызметімізді көрсететін болғасын жерде бірінші бізден сұралатын дүние, сұралатын нәрсе мына партияның қойған мына бағдарламасының жоспарын орындау болып табылады. Яғни бұл 25-ші жылға дейін көрсетілген болса, әр жылға бөліп-бөлініп берілген өзінің тапсырмалары бар. Сол тапсырмалардың біріншіден уақытылы орындауын, екіншіден сапалы орындалуын, үшіншіден әрине бұл нәрселер дер табылып және көрініп жатқан кемшіліктер дер кезінде белгіленіп, дер кезінде жеткізіліп, сол сұрақтарды шешуге деген қазір партияның үлкен осындай біздің алдымызға қойған жауапкершілігімен ол сұрағы бар. Қазір сол бағытта біздің депутаттарымыз жұмысын жасап жатыр. Енді онымен қатар, ол байланыстан қатар әрине партияның өзінің бес жоспары бәріңізге белгілі, ол ардагерлерді ардақтайық, кедергісіз келешек, құтты мекен, бақытты отбасы, ұлттық мұра деген сияқты бағдарламамызды қатысып, оларда өздерінің сол ортаға, қоғамға деген ниеттерін білдіріп және қызметтерін көрсетіп жатыр. Енді өзіңіз атап өттіңіз ғой, осы бес партиялық жоба жөнінде міне айта кеттіңіз. Осы жобалардың аясында ұйымдастырылған іс-шаралар мен қайырымдылық демеушілік көрсету шараларына қаншалықты жиі қатысып тұрасыз? Енді ол мен өзімнің қаншама қатысып жатырғанымды әрине оны қазір айта беретіндей санап отыра алмайсың. Ал фракцияның депутаттарының оның әрқайсысының да көрсетіп көмектесіп отырған осы бағдарламада әртүрлі ардагерлерді ардақтайық, ол міндетті түрде осы бес көрсетілген жобаның бәрінде міндетті түрде әр депутат өздерінің көлемінше, өздерінің шама шарқынша көп орындалып жатыр деп ойлаймын. Оның бәрі бізде әркім өзінің қазіргі күнде біздің депутаттар тек қана қалай десем болатын, қоғамда жүрген өзінің барған жерін осының бәрі бос әңгіме болып қалмас үшін
біздің қоғамда, өзіміздің партияның ішінде оны бақылайтын, қарап отыратын, өзіміздің бөлінген ұйымды жауапты адамдар бар. Ол депутат не істеп атыр, ол өзінің қызметіне сай ма, халыққа жұмыс жасап атыр ма деген мәселелер бойынша. Сондықтан енді әрине бастап отырғанымызға 3-90 ғана болды, дегенмен талпыныс жаман емес деп ойлаймын сол. Жақсы, енді мына халық мәслихатқа оралатын болсақ, халық мәслихат депутаттары қазіргі таңда қала аумағы бойынша бірнеше жаңағы аудандарға, аумақтарға жауапты, иә? Сізге тиесілі қандай аумақ қаламызда және сол аумақта депутат ретінде қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Енді мына қаланы бұрын сайлау учаскелерімен келгендіктен сол депутаттар сол өздеріне сайланған учаскелерінде қызмет етіп жауапты болатын. Біз енді мына осы сайлау бөлек болды, партиялық тізіммен келдік. Сондықтан 30 қазіргі күні 30 депутат болып келгенмен мәслихатта сол 30 депутатта мына бүткіл Ақтөбе қаласын 30 аймаққа бөлдік. 30 аймаққа бөліп сол 30 депутаттың әр қайсысына өзінің бекітілген жауапты түрде өзінің аймағы бар. Енді оған қарап отырсаңыз, менің өзіме бекітілген аймақ мына 19-ші аймақ деп айтылады. Мұның бәрін сайттан көруге де болады. Өзіме бекітілген 19-ші аймақтың оның жалпы ауданын алатын болсам, 8-ші мөлтек аудан деп айталам. Өйткен себебі бір жақ шеті Әбілқайыр хан, Әлия Молдағұлова, одан Санкибайдан 101-ші атқыштар бригадасымен қайттан Әбілқайыр ханға дейінгі сол 8-ші мөлтек аудан өзіме бекітілген аудан болып табылады. Енді осы аумақта қандай мәселелер шешілді? Енді әрине ол мәселелерді бұл аудандарды бөліп бергеннен кейін әр депутаттармен өзіміз фракцияның ішінде де тапсырмалар берердің алдында өзімізге бір нақты өзімізге тапсырма алған болатынбыз. Қандай мағынада бәріміз әркім әр тарапында емес, бәріміз бір мағынада, бір бағытта, бір мағынада жұмыс бастау үшін біз өзіміз әркім өзінің ауданында неше мектеп бар, неше жоғары білім орны бар, бәрімен түгелдей танысып, тіпті жаңағы біздер паспортизация дейді ғой. Соған дейін барғанда жаңағы барғандар күледі ғой, сіздер бәрін алып атсыздар деп. Біз енді әрине ол жерге, онымен танысуға барғасын жерде әр депутаттың ол санасында да қалады, ол оны білет. Сондықтан өзім барған жерде 13-ші учаскелік пункт бар полицияның. Сосын жаңағына кооперативтік иелерінің кооперативі, пәтер иелерінің кооперативі, КСК дейміз ғой. Солармен кездесіліп, бәрімен де осылай танысып, тілдесіп, қандай мәселелер бар қойып отырған. Соны осы бірталай жұмыстанғанбыз. Депутат болғаннан кейін, енді бүгінге дейін шаралар қолданып отыр ғой әлі. Енді осы өзіңізге бекітілген аумақтағы білім мекемелері, олардың бүгінгі күндегі жағдайы мен қауіпсіздік шаралары туралы айтасыз. Енді өзіме белгілі қарайтын болсаңыз, біріншіден өзім аумағымда 3 мектеп бар. Бірінші орта мектеп, одан Әл-Фараби атындағы бірінші мамандандырылған гимназия, одан кейінгісі мына 27-ші орта мектеп лицей. 3 мектеп бар, сосын бір Қазанғап, өзіміздің орталық музыкалық. Ол да менің ауданымда. Әрине бұл мектептердің де директорларымен тікелей сөйлесіп, сосын қауіпсіздік мәселелеріне келетін болсақ, әрине өткендегі мына қазанда болатын, мамыр айында қазанда болатын ауыр жағдайдан кейін өзім облыстық білім басқармасына, облыстық мәслихатқа, қала әкіміне өз атымнан хат жолдағанмын. Өткен себебі осы өзімнің аумағымдағы мектептерді түгел қарап, олардың қауіпсіздік жағына дегенге көңіл бөліп, яғни мына видеокамералар, әрине олар жоқ деп айтуға болмайды, бар дегенмен дұрыс қамтылмайтын жерлері бар, оның жасыратыны жоқ. Сондықтан екінші мәселе мына жарықтандыру жағы. Өйткені мен қазір өзіңіз көріп отырсыз, кешкі 6-7-ге таман қараңғы болады.
таңертеңгісін жарық. Сондықтан мына 21 мен 27 мектеп бізде сол бірінші барып кездескеннен бастап сұрақтар көтерілген. Мына жағында ауыл ішілік жолдарында, мектептің ішіндегі спорт алаңдарында жарық жоқ. Яғни енді осыған қала әкіміне шығып, ол енді әрине көптен жасалмай қалған нәрсе деп ойлаймын. Ол бағаналарды енді соларға жарықтандыру сұрақтары қазір бітіп, енді қосылып жатыр. Және мына видео камералар жөнімінде, онменде мәселелерді қала әкімінің алдында көтеріліп, сұрақтар шешіледі деген ойдамыз енді қазір. Осы орайда бір тағы да бір сауал туындап отыр. Мектептерде инклюзивті білім беруге биыл ерекше зейін қойып жатыр ғой. Ал жақында ел президенті де атап өткен болатын, ерекше балаларға білім беру жөнінде. Осы сіздің мектептеріңізде оларға оған қалай? Енді бұл бағытта қазір кездескенде мына директорлармен, содан кейін қазір келіп отқан мына қалалық білім бөлімінің басқармасымен де сөйлескенбіз. Әрине, бұл шаралар жоспарда бар бәрде. Енді осы бағытта қызмет етеміз деп талпыныстар бар. Және бұл бөлімінде біздің бөлек комиссия жұмыстанып отыр қазіргі күнде өзімізден. Сондықтан шешілмейтін мәселелер болмайды деп ойлаймын. Біздің әрбір комиссия барлық бағытта білім жағында өте бізде сұраныс болғанда тапсырма мықты деп айтқым келеді. Енді жаңа проблемалар туралы айтып жатырмыз ғой. Қалалық мәслихатта бекітілген кестеге сәйкес депутаттар қоғамдық қабылдаулар жүргізеді. Тұрғындармен онлайн түрде, офлайн түрде кездесулер өткізесіздер. Жыл басынан бері осындай қанша қабылдау өткіздіңіз және нәтижелері қандай? Енді өзіме келетін болсам, біздер мына партиялық тізіммен келгеннен кейін депутат есебінде біздер қоғамдық қабылдауды Нұр Отан партиясында өткіземіз. Және бізде 90-да 1-90-да бір рет өткізу деген. Яғни өткен 3-90-да 3 рет қоғамдық қабылдау өткіздім өзім. Әрине мүмкін онлайн, бәрі де онлайн бағытта болды. Өткен себебі бұған болып отырғанда елімізде болып отырған пандемия, оның да әсері болмай қалып отырған жоқ. Әрине халықпен кейбір мүмкін қазіргі уақытта бір біздің депутат есебінде көп халықтың арасына тікелей кіріп кете алмай жүргенімізде сол мәселе болар. Өткені праймериздің кезінде де болды шектеулер. Бірақ дегенмен жұмыстарымызды онлайн бағытта да қоғамдық қабылдауды өткізіп, енді 7 адам болса соның 3-4-өн шарасын қолдан келгенше істеп бітіріп бердім өзім. Әрине ішінде оның біздің қолымыздан келмейтін мәселелер болады. Олар жаңа ғана әртүрлі бағытта әлеуметтік ақша алып отырса да оны аз деп көрсетеді. Болмаса кезекте тұрса да ол кезексіз пәтер алып беруді сұрайды. Сондай-сондай мәселелер болмаса, бұлай қала ішінде әкімшіліктің төңірегінде болмаса, басқа бір шешілетін жағдай мәселесі болса, қолдан келуге тырысып, әрине оның нәтижелері көрсетіліп отыр. Енді депутаттар айтып жатамыз ғой, халық пен билік арасындағы дәнекер, халықтың проблемасын, мұң-мұңын билікке жеткізуші және биліктің тарапынан сол проблемалардың шешілуіне өзіндік септіктеріңізді тигізетіндеріңіз тағы бар. Осы орайда жалпына басшылық тарапынан осы халықтың проблемасын шешуде қандай да бір кедергілер, проблемалар туындай ма? Әсіресе мына қала басшылығының ауысуы. Енді осы уақытқа дейін өзіңіздің жеке пікіріңіз енді. Өзімнің жеке пікіріме келетін болсақ, әрине енді ол осы соңғы 6-7 жылда ортада жүргеннен кейін оның куәсі боласың. Әрине ол әр әкімнің ауысуы болмаса ауыс түйіс болып атады. Ол уақытымен, уақытсыз ол енді біз халықтың ортасында жүргендіктен, ол мемлекеттік қызмет. Әрине біздің екі ортада жүргендіктен, енді біріншіден халық пен биліктің ортасында жүргесін, депутаттың өзінің тірлігі сол. Халықтың жағдайын, ол бүткіл халықтың, қалада халықтың, ол акиматқа, әкімге еле болмаса бір лауазымды тұлғаға барып, оны жеткізе алмайды. Өйткені қабылдаған күннің өзінде оның бәрін қамту мүмкін емес.
Сондықтан әрбір біздің депутаттың міндеті халық арасындағы мәселелерді дұрыс тиянақты түрде жеткізіп әкімшілікке, одан кері байланыс арқылы жауабын беру. Кейбір дұрыс емес сұрақтардың да жауабын алса да адам оған қанағаттанады. Сондықтан әрине қазіргі уақытта осы депутаттар енді біз келіп бастап отырқ қой, бүгінгі болып келіп отырған осы мына әкімшілікпен ортадағы байланысымыз тығыз деп айта аламыз. Тығыз емес, өте тығыз. Өйткені көтерілген мәселелердің бәрі ешқандай аяқсыз қалмайды. Шешілмесе де ол әрине орта болғасын, қала ол тірі организм. Ол барлық сұрақ 100% шешіліп болмаса түгелдей болу ол мүмкін емес. Бір жер болмаса бір жер шығады. Тірі адамбыз ғой бәрімізде. Сол сияқты. Сондықтан бір жер шешілмей жатады. Оны айтып түсіндірілу мәселесі шамалы кешігін кіріп жатады. Сондықтан мына әлеуметтік желіні қарап отырсаңыз да көптеген бір қанағаттанбайтын сұрақтар шығады. Мына былай қарап қарап отырсаңыз, мына өзіміз депутат болып отырқ, айта кететін жағдай, қалада мына 200-ден аса 220-дай ауылішілік ремонттар жүрді. Жол төселді, қаншама шаралар жасалып істеліп жатыр. Енді бұның бәрі бар нәрсе ғой. Оның ішінде көптеген жолдар жасалып жатыр. 35 менің аумағымда 35-40 жыл жол салынбаған көшелерге жол салынып жатыр. Былай қарағанда оның бәрі бір нәтиже деп ойлаймын. Әрине енді бұны бұл сіздің қойып отырған сұрағыңызды пайдаланып өзімнің адами өзімнің бір жеке пікірімді айта кетсем, әрине біз партияда жүріп мына бүгінгі күні енді тапсырма алдық қой, сайлау алды, праймериз өтті, бүткіл халықтың сұрақтарын жинадық. Енді соны мына тек қана қала төңірегінде емес, әрбір ауданның әкімі өздерінің аудандарында, қала әкімі қаланың ауданында, облыстың әкімі облыс бойынша түгел партияның алдында міндеттеме алдық. Өйткені қала әкімі қалалық филиалдың төрағасы, облыстың әкімі облыстық біздің аудан өңірлік төраға. Сондықтан әрине бұл алған тапсырмалардың бәрі ол сол тапсырманы әркімде өз сол тапсырманы өзіне алған адам осыны аяқтаса, сонда ғана нәтиже болады ғой деп ойлаймын. Өйткені әрине біз халықтың ортасында жүргенін сұрағанда күні енді әр әкімнің ауысқаны мүмкін үкімет бағытында, мемлекет бағытында ол керек те болар. Бірақ жергілікті жерлерде енді біздің ойымыз мына бастаған шаруа, ол келген адам дұрыс адам болғанмен оны әрі қарап түсіну, оны қарап жалғастыру ол да бір уақыт алады ғой деп ойлаймын. Оның уақыттың бәрі өлшеулі. Енді біз оған қарсы тұра алмаймыз. Дегенмен біздің тілегіміз тапсырманы өздеріне алған әкімдер солар осыны аяғына дейін аяқтаса, біз қасында жүріп соларды сұрап отырсақ деген ниет қой біздікі. Белгілі бір бағдарламасын әрине соңына дейін жеткізіп әрине ол тәмамдаса дейсіз ғой. Иә, сол әрине ол жауапкершілікті алғасын, осы тапсырмаларды программаға, жоспарға кіргізіп күні бүгінге дейін алғасын жерде осыны бірге бастап бірге аяқтап сондай шыққың келеді. Енді әрбір нәрсенің, әрбір адамның өзінің бір табиғи құбылыс қой, бастаған нәрсесін нәтижелі аяқтағаны өзіне де жақсы, айналасында халыққа да жақсы деген мақсатта. Жалпы қазір осы мына билік тарапынан қаламыз үшін жасалып жатқан жұмыстарға көңіліңіз тола ма? Әсіресе мына абаттандыру мәселесінде, қала төңірегіндегі абаттандыру бағытында жасалып жатқан жұмыстарға көзқарасыңыз қандай? Енді жаңа мен абаттандыру жөнінде жоғары уақытта айтып кеткенмін, жаңа көшелерде болып жатыр деп. Әрине жаңағыдай айтып отырқы, абаттандыру мәселесі соңғы мезгілде туып отырғанына қоқыс мәселесі, халықтың ең бірінші көтеріп отырған мәселесі қоқыс мәселесі. Одан кейінгі мына жолаушы тасымалдау мәселесі еді. Осы екі мәселе қала бойынша, қалған мәселелердің бәрі шешіліп жатыр. Жолдар шешіліп жатыр, ауылішілік ремонттар, жөндеулер жүріп жатыр, балалық спорт ойындар, алаңдар салынып жатыр, қала өсіп жатыр, оны көзіміз көріп отыр. Әрине біз ішінде жүргесін оны күнделікті көріп қарап көзіміз жетіп отырғасын айтамыз. Ал енді жаңағыдай болып отырған мәселелер, енді қазіргі қоқыс мәселесі, қоқыс мәселесіне келетін болсақ, бұны біз әрі қарап енді қараңызшы, бүткіл Қазақстан бойынша ең азы соңғы орыннан екінші десем мен қателеспеймін деп ойлаймын. Өйткені қоқысқа төлейтін ақшаған тарифпен, иә. Сондықтан енді мына көп қабатты үйлерде тұратын 180 теңге болса,
жеке пәтерде үйлерде тұратындар, олар 200 теңге. Лай қарасаңыз. Енді бірінші мәселе бұл жерде өзіміздің халықтың 40% төлемеудің себебінен болып отыр. Шындығы сол. Енді сол, ол азда болса, сол ақша уақытыла жиналып тұрса, енді қарап отырсаңыз, қазір мына қоқыс шығаратын мекемелердің өзі де, оларда да жұмысшылар бар, оларда да техникалар бар, оларға жанармай керек. Дегенмен енді осындай қиыншылықтарға қарамастан, әкімшілік көріп отырып біз өздерінің шама шарқанша болмаса, сол қызмет көрсетіп отырған мекемелерді қозғау үшін қазіргі күнде коммуналдық бөлім емес, қазір екі ауданның екімі жауап беретін болды сол қоқыс шығаруға. Сондай мағынаға жеткізіп, сондай деңгейге жеткіздік. Енді тіпті әбден ол шаруа болмай баратқасын. Қазір енді шүкір жайлап жүріп жатыр деп ойлаймын. Енді автобус мәселесіне, көлік мәселесіне келетін болсақ, қазір міне үшінші тасымалдаушы келді. 32 автобусы келді, әлі 118-і келеді деп отырық, 150. Енді бұл мәселе шешілетін мәселе. Өйткені жоспар бар, нәтижесі көрініп отыр. Қазір әлеуметтік желіде ол автобустардың жүріп отырғанын өзім көзімізбен көріп отырық, жайлап-жайлап оларда орнына келеді ғой деп ойлаймын. Енді әрине пандемияның әсері болды ма осы қоғамдық көліктердің жұмысының тоқтатылып қалуына? Әрине, ол пандемияның уақытында белгілі бір шектеулер қойылды. Ол шектеулер жоғарыдан келіп өзімізге түскесін. Енді оны екі бағытта да халық айтады ғой. Оны азайтса, халық көп автобусқа мінді дейді. Дегенмен ол шектеулер болмаса, енді бұл жерде айта кететін нәрсе, әрине автобустар жаңамен де өздеріңіз көріп отырсыздар, әлеуметтік желіде де болды, жаңағана жұмысшылары, жүргізушілері қайта-қайта шығып, келіспеушілік танытып, әрине ол жерде де болды оның кемшіліктері, оны сол тасымалдаушы мекемелер өздері мойындады. Бұрын мына бізде валидатор дейтін болатын, қазір қойылды. Бұл валидатор өзіне ақша 80 теңге ме? 80 теңге ме жүре береді адам. Ал олар көрді, түсіп отырған ақша олардың қалтасына түспейді. Сондықтан олар жаңағыдай нәрсені, оны енді өздерінің тасымалдаушылардың жауапты қызметкерлері әрине мойындап айтты. Енді қазір ойлаймын, ол мына валидатормен 80 теңгемен карточкамен төлейтін мүмкіншілік, ол біріншіден біздің әркім бұрын қалай болатын, бір жаңағына үлгі бар адамдардың ақшасын оларға ауыстыратын болса, қазір біз көреміз ол адамның қанша жүретінін. Ол бұрын белгілі бір мөлшерде ақша аударып жібереді ғой, қазір ол картамен болғасын жерде ол адам жүрді ме, ол жылына бір рет жүрді ме, күніне бір рет жүре ме, жүрмей ме деген мағына ғой. Соның бәрі көрнекті болады. Айналып келгенде бұл тасымалдауға беретін де ақша, жолаушыларға беретін де ақша, бәрі де бюджеттің ақшасы, яғни сіз бен біздің ақшамыз. Сондықтан оның әрдайым ашық болғаны, дұрыс бағытқа кеткені дұрыс қой деп ойлаймын әрине. Яғни сіздің ойыңызша бұл уақыт мәселесі, тек уақыт, бұл уақыт мәселесі, ол шешілетін мәселе деп ойлаймын. Өйткені бұл бағытта әкімшіліктің ішінде белгілі шаралар жүріп, енді осы соңғы кездесулерде де әкімнің өзі айтып жүрген, бұл өте жоғары деңгейге қойылған сұрақтың бірі. Тасымалдау, қоқыс қазіргі күнде. Түсінікті, рахмет. Өзіңіз жаңа бірнеше мәрте айтып өттіңіз ғой, әлеуметтік желіде көрсеңіздер деп. Өзіңіз жалпы әлеуметтік желіде белсендісіз бе? Тұрғындар сізге әлеуметтік желі арқылы байланыса ала ма? Енді әлеуметтік желіде өзімізде тікелей эфир жүргіземіз. Өзіміздің ойындамыз енді қолымызша Facebook парақшасынан, Instagram-нан істеп жүріп жатырғандарды салып отырамыз. Өзімізге қойылған сұрақтарға жауап беріп отырамыз. Сондықтан әрине біздер ашықпыз, депутаттар. Жауап бермей қалған уақытта бізде сайт бар, болмаса Нұр Отанға айтуға болады, осындай депутат жауап бермейді деп. Сондықтан билікпен екі ортада осылай мүмкіншілік болғанша халыққа көмегіміз тисе деп жүреміз. Жақсы, түсінікті. Сіңізге онда сәттілік тілейміз. Бүгінгі бағдарламамыздың да уақыты шектеулі деп белгі беріп жатыр. Қонақ болып келгеніңіз үшін тағы да алғысымызды білдіреміз. Көптеген сауалдарымызға тұшымды жауап алдық. Қымбатты көрермен, осымен депутаттық сағаты бағдарламасы
Тамам, эфирде көріскенше сау болыңыздар. Рахмет, сау болыңыз.